Евгений Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінде сотқа дейінгі тергеу және цифрлық құзыреті кабинетінің салтанатты ашылуы өтті. Жаңа мүмкіндіктер беретін дәрісхананың артықшылықтары жайлы толығырақ тілші бейнематериалында. Академик Евгений Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің студенттеріне ізгі тілектерін жеткізген заң факультетінің деканы Абзал Серікбаев пен полиция генерал-майоры Санжар Әділев рәміздік қызыл лентаны қиды. Цифрландыру қызметі қоғамда бар салаға әсер етеді. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері қатарына болашақ қызметкерлерді тарту мақсатында Қарағанды полиция департаменті мен Бөкетов атындағы университет арасында меморандумға қол қойылды. Ішкі істер министрінің тапсырмасы бойынша кабинет ашылып, онда қылмыстық істерді электронды түрде тергеуге арналған қондырғылар орнатылған. Сотқа дейінгі тергеу және цифрлық құзыреттер кабинеті студенттерге практикалық дағдыларды үйренуге мүмкіндік береді. Олар ішкі істер органдарына қызметке кіргеннен кейін тергеудің жаңа форматын толықтай дайындалып, құрылғыларды пайдалана алады. Бұл кәсіпқой мамандармен бір деңгейде жұмыс істеу дегенді білдіреді. Азаматтардық университеттердің ішінде алғашқы болып, осы Қарағанды университетінде сотқа дейінгі тергеп тексеру цифрлық құзыреті атты кабинет ашылды. Біздің мақсатымыз жалпы студенттерге сапалы білім беру, олардың білімдерін шыңдау, болашақта ішкі істер органдарында өздерінің алған білімдерін тәжірибе жүзінде дұрыс пайдалана білу. Ынтымақтастық туралы меморандум аясында департаменттің полигоны негізінде дәрістер, оқыту және кәсіби бағытталған сабақтар, полиция бөлімшелерінде көшпелі іс-шаралар қызметі де жоспарланған. Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу құқығы, электрондық қылмыстық іс және тағы басқа пәндер бойынша практикалық және зертханалық сабақтар қарастырылған. Ашылған кабинетте біз болашақ студенттерімізге заңды дұрыс пайдалану арқылы электрондық қылмыстық істермен жұмыс жасауды үйретеміз. Қылмыстық іс бағдарламасы қылмыстық процестің барлық кезеңдерін қамтиды. Олардың қатарында қылмысты тіркеу, тергеу барысы және үкімді орындау дәрістері де бар. Айдын Тонтайтегі, Мержан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5 арна.